Келесі бір баяндамашыны шақырмас бұрын, жалпы сол баяндамашы туралы менде бір күрескер деген бір ой келеді, ассоциация күрескер деген ой келеді. Өйткені қашан қарасаң, қайда болмасын қазақ тілі, қазақтың ұлттық байлығы, руханияты деп шырылдап жүреді. Соны радиода жүрген кезінде солай еді. Кейін одан кейін мынау қазір көбіміздің үйімізде бар электрондық қазақ үй деген. Иә? Балабақшада қолданылады. Сол электрондық қазақ үйдің авторы, редакторы 2000-нан астам, иә, 2000-нан астам шығарманы іріктеп жинаған Жарқын Сәленұлы келіп отыр. Жарқын Сәленұлы бүгінгі таңда, жаңа да айттым, Абай атындағы 2-ші мектеп интернатында мұғалім. Қазіргі бұл жігіттің ауырып жүрген мәселесі шешендік өнер. Осы шешендік өнерді қалай тірілтем, оны оқушы санасына қалай жеткізем, қалай қазақтың балаларын ата дәстүрін айнымайтын ұлағат ол қылықты қыз етем деп шырылдап жүрген азамат. Бүгінгі тақырыбы бізге алып келіп отырған шешендік өнер, ұлттық тәрбие, құндылық, көшбасшылық деп аталады. Сөз өзіңізде. Рахмет, ассалауму алейкум, ата-бабамыздың алаштың аманатын арқалаған ардақты ағайын, жақсылар. Енді осы әңгімені бастаудың алдында мен бір әңгімемен бастайын. Бағанадан бері тыңдап отырған сабырлықтарыңыз рахмет. Бүгін шынын айтқанда көп білім алдық. Бізге өте пайдалы дүние болды. Себебі мен өзі педагогиканы оқымағанмын. Мектепке кездейсоқ, бірақ қажеттілікпен келдім. Негізі мамандығым журналистика, сол салада оқығам, қызмет істеген. Мен қазанында қайнап отынды ойнағанбыз. Бірақ 2018 жылы Абай атындағы республикалық жалғыз мектеп-интернаты бар, қазақ тілі әдебиетін тереңдетіп оқытатын қазақтың шоқ жұлдызы, аймаңдайлы азаматтарды тәрбиелеген талай таланттыларды түлеткен мектеп. Сол мектепке шешендік сөз өнері пәнінен сабақ беруге бардым. Содан бері сол мектептен шыға алмай қалдым. Олай болатын себебі, мен журналистикада жүргенде жүздеген емес мыңдаған ұсыныс айттық. Көп ақыл айтушылардың бірімін қоғамдағы айту керек, бүйту керек, ананы жасау керек, мынаны жасау керек деп. Кейін ойлана келе соның біразын өзіміз жасау керек екендігін анық түсіндім. Және оны мектептен бастау керек екендігін осы мектепке барғаннан кейін түсіндім. Сіздерге бүгін айтайын дегенім ақыл емес, менің сабақ беру кезіндегі қолданған, 6 жылға жуық уақыттан бері қолданған балаларды қалай шабыттандыру, қалай көшбасшылыққа алып келу, олардың бойына ұлттық тәрбие мен құндылықты қандай әдістермен сіңіру керек деген бағыттағы тәжірибе, сол тәжірибені оқушылармен байланыстыра отырып сіздерге көрсетем. Абай атам айтқандай, керек болса керегін аларсыздар, керек болмаса өз сөзім өзімдікі. Енді балаларды көшбасшылыққа дайындау үшін ең әуелі бірнеше әдіс тәсілдер бойынша қарастырамыз. Бірінші сабаққа келгенде менің ойым 2018 жылы 2-ші қыркүйек әдебиеттің бір саласы болған бұл пәнді қалай оқытсам нәтижелі болар екен. Басым қатты. Өйткені әлі сабақ бермегенмін. Мектепті не екенін білмеймін, оқушыға сабақ беруді білмеймін. Оқушылар 11-ші сыныпқа кіріп келсем, терезенің шаңын сүртіп жатыр екен. Маған бір қаратта жақтырмай. Ағай, терезенің шаңын сүртіп алсақ бола ма деді. Бірінші сабақ естіген сөзім 11-ші сыныбы. Соны оқушыларға айттым. Отырыңыздар, қазір мен сіздердің көңілдеріңіздің шаңын сүртейін, содан кейін қалған шаң сүртіледі дедім. Бұл бірінші сабақ. Сынып жетекшілері мен тәрбиешілері, осы сіздің сабағыңыз неге керек, осы кезде бір бұжып жазбасақ, оқушыларымыз жатақханадағы бөлмесін тазалап алса, сынып сағатын өткізсе қайтеді дейтін. Ары қарай кеттік. Қысқартып айтайын, талап солай. Бірінші сабаққа кірген кезден бастап, бағанадан бері айтылып жатқан оқушыларды шабыттандыру. Бұл пән неге керек? Себебі бұл негізгі пән емес, күнделікке түспейді, қорытындыланбайды, оқушыларда сұрақ туындайды. Ендеше басартық дүниені неге оқимыз? Оларды оқытып алып келу керек. Сол үшін оларға шабыттандыру керек. Мынау атақты Бафан бидің баласы Саққұлақ 16-17 жасында әкесіне еріп Байдалы бимен болған бір әңгімеге араласады. Содан әкесі Бафан Байдалы биден қайта-қайта жеңіліп қала береді. Бала намыстанып кетіп даттақсы дейді Байдалыға. Соны Байдалы айтады, қашаннан бері қанжығалының үлкені тұрып кіші сөйлейтін болған деп баланың бетін қағады. Сонда бір деректе 16, бір деректе 17-тегі Саққұлақ айтады. Ата тұрып ұл сөйлесе ұлдың ержеткені, ана тұрып қыз сөйлесе қыздың бойжеткені. Өсетін жасты, өшетін кәрі жасқа беттен қақса заманның кері кеткені. Өз төлін өзі шеттеткені Байдекеңнің бұл неткені дейді. Қараңызшы, 16 жастағы бала атақты Байдалы бидің алдында қорықпай тұрып осылай сөйлейді. Не керек әңгімені қысқартып отырмын, ең соңында Байдалы би оған батасын береді. Мен тозған екенмін, сен толған екенсің деп сол кезден бастап би атанған. Бұндай мысал өте көп, оның бәрін енді TikTok-та айтып жүрмін. Баланы осындай мысалдармен бастаймыз. Сосын қазір сабақты бастаудың үрдісі, мен сабаққа кіріп келген кезде оқушылар Алаш ұранының соңғы шумағын айтады. Жасайды алаш өлмейді,
жасасын, Алаш жасасын, енді қысқартып тұрмын. Және тән көмілер көмілмес еткен ісім мен емеспін ойлайтын бүгінгісін. Жұрт ұқпаса ұқпасын жабықпаймын, ел бүгіншіл менікі ертең үшін. Немесе шәкәрімнің адамдық борышын халқыңа қызмет қыл, ақ жолдан айныма, арсақта соны біл. Болды, осы баланы, осы өлеңді айтып отырған бала көзінде жанарында от пайда болады. Ойында бір рух пайда болады. Ата-бабалардың рухымен үнсіз тілдеседі. Ары қарай сабақты жүргізуде көптеген әдіс тәсілдер бар. Енді мен осы тұстан, осы шешендік сөздер арқылы тәрбие мен құндылықты қалай сіңірдік, соған қатысты қысқартып жатырмын. Енді қызығы былай, осы шешендік сөздерді шамамыздың келгенше айтамыз, балаларға жаттатамыз, бірақ одан пайда қайда? Тек қана айтып жаттатудан. Бұл жерде түсіну ең бастысы өмірде қолдану. Көп адам ойлайды, мына қоғамдағы адамдарда, басқаларда бұл шешендік сөздердің бүгінгі қажеті қанша, соны сөйлеп, мылжыңдап отырғанда бізге не пайда деп TikTok-тағы біздің әңгімелердің аяғына пікір жазады. Менің айтарым, оқушылар осы өзінің санасына сіңген сөзді өмірде қазір қалай қолданып мәселелерін шешуін қалай тап? Сол туралы айтайын. Бірде бір оқушы қыз бала үйіне барады. Бізде мектеп-интернат. Үйіне барғаннан кейін өзінің ағасы, туған ағасы мен әкесі сөзге келісіп қалып, ағасы әкесінің тілін алады. Жаңа бетінен алады. Тыңдамай қойды. Жаңа қарындас айтады: "Аға, қойсаңшы, әкенің тілін алуға, әкенің бетінен алуға болмайды" дейді. Көнбейді. Сосын айтады: "Асан қайғы айтып еді, надандықтың белгісі тілін алмау, білгеннің деген, аға, қойсаңшы" дейді. Оған да тоқтамайды. Сонда жаңағы қыз бала, оқушы бала айтады: "Аға, ең соңғы қаруымды қолдандым" дейді. Үмбезей жүріп айтады: "Ұл 15-ке келгенше қолыңдағы қобызың, ұл 15-ке келген соң тіл алмаса доңызың" деп айттым дейді. Сонда жаңағы ағасы сол жерден кілт тоқтап, кешірім сұрап, әкесіменен құшақтасып береке бірлікке келеді. Ағай, баяғы бабалар қалдырған сөз бүгінде мәселені шешеді екен ғой, көзім жетті деді. Бұл бір мысал. Екінші мысал, біздің мектептің бір оқушысы ауылына қайтып бара жатқанда қоғамдық көлікте ұялы телефон жоғалтып алады. Қазір ұялы телефон жоғалғанша кеудемдегі жаным шыққаны дұрыс. Содан не керек, көлікте отырғандардың барлығын айғайлап, бажылдап мазасын алады. Сонда біздің оқушы жағы өзінің замандасы ғой, баланың иығына қолын бүйтіп артып тұрып: "Ай бауырым, сабыр ет, қорқытата айтқан бас аман болса бөрік табылады" деген дейді. Сол кезде бағанағы күйгелектеніп тұрған бала қалай екенін енді қанында бар ғой, сөзге тоқтап, сөзге тоқтап елдің мазасын алмай біз шешімін тапқан. Екінші мысал. Үшінші мысал, бірде біздің бір оқушы Көлсайға кетіп бара жатады. Артында әкесі мен баласы орысша сөйлесіп бара жатты дейді. Баласы айтыпты: "Қазақстан жемқорлыққа толған, болашақ жоқ. Әкем, мен Кореяға көшіп кетемін. Мен бұл елде тұрмаймын" деп. Содан біздің мектептің оқушысының ызасы келіп, намыстанып отырады: "Әттең-ай, қалай осыны реттесем екен, жөнге салсам екен" деп. Сәлден кейін сәл реті келгенде сабыр сақтап, мәдениетін сақтап бұрылып отырып, әкесімен ақырын сөйлесіп мынандай сөзді айтады: "Біздің қазақта мынандай мақал бар: ер туған жеріне, ит тойған жеріне" дейді. Сонда әкесі жерге қарап қалды дейді. "Жерге қарап, баламай, балам, сенен мындай сөз естиім деп ойламаған едім. Мен қателесіппін. Мен баламен енді ары қарай санасын өзгертуге жұмыс істеймін" деп айтты дейді. 9-ші, 10-ші сыныптың баласы. Біз бағанағы сөздерді, ұлылардың, данышпандардың сөзін беру арқылы өмірде осы сөздерді қолдануға міндеттеймін. Бұл міндетті тапсырма. Біз осы бағанағы айтылып отырған ата-бабаның асыл мұрасын насихаттап қана қоймай, оны өмірде қолдану, өзінің тұрмысында қолдану, мәселелерді шешуге қолданудан тыс әлеуметтік желі арқылы белсенді түрде насихаттап жатырмыз. Қазір Ділмар клубының Instagram, TikTok, YouTube-тағы арнайы парақшалары бар. Сол жерде мыңдаған оқырман өзіне қажетті ақпаратты алып жатыр. Біздің мектептің оқушылары, Абай мектебінің оқушылары осы бабасының рухани мұрасын насихаттауды мақтаныш сезімі ретінде қалыптастырады. Одан кейін әрине жазу шеберлігін қалыптастыру бар. Бұл баланы тек қана сөйлеп, жаңағы қу бастан қуырдақтық ете алғаннан не пайда? Онсыз да қазір сөзі көп, ісі жоқтардың заманы. Сондықтан балаға осы пән арқылы сабақ беруде сөзбен іске көңіл бөліп, сөзден іске көшу деген басты мақсат қойылады. Сөзбен іске көңіл бөліп, сөзден іске көшу. Өйткені әдемі сан цифрлар мен жақсы баяндамалар жасағанмен іс-әрекет олай болса, нәтиже қайдан болады? Сондықтан тағы бір бағыт, бұл жазушылық бағыт. Оқушылар әртүрлі жанрда шығармалар жазады. Мынау міне Дарынның Ділмарлары деген оқушылардың түрлі бағытта жазған шығармаларын кітап ретінде өткен жылы жинап шығарғанбыз. Биыл тағы бір кітап жинақталып қалды. Енді қысқартып айтқаннан кейін осылай әр шөптің басын шаламыз. Енді оқушыларды шабыттандырудың саналуан әдіс тәсілдері бар. Бағанағындай керемет сөзді игерген, жаттаған баланы енді қоғамдық орталарда, басқа мектептерге, басқа сыныптарға, сондай-ақ
бұқаралық ақпарат құралдарын алып барамыз. Мына Шалқар радиосында Асыл сөз деген бағдарлама болады. Тікелей эфирде жұманың әр жұма кешкі 6 мен 7-нің арасында өтеді. Сонда 3-тен 4-тен оқушы келіп қатысады. Енді мен қорқатынмын алғаш. Өзімде радиода журналист болдым ғой. Талай сөз шеңдер микрофонның алдына келгенде не айтарын білмей қалғанын көргем. Ал біздің балалар не істер екен десем, жоқ, жаттаған, өзінің бойына сіңірген, сабақ кезінде ел алдында өзін ұстауды дамыту, сөйлеу шеберлігін қалыптастырған тәжірибесі негізінде осы дүниелерді тікелей эфирде хабарларда насихаттап жүр. Одан кейін тағы бір жақсы дүние бар. Осы шешендік өнер пәні қорытылмағаннан кейін оқуға ынтасын арттыру үшін 2.90-да бір рет осы пәнді оқып игерудегі ең үздік оқушылар деп марапаттайын. Сол марапатқа жету үшін қаншама оқушылар тырысады, еңбектенеді, маған рөйліктер түсіріп келіп көрсетеді. Оны біз салтанатты түрде бүкіл мектептің оқушыларының алдында табыстаймыз. Тіл жанашыры деген тағы бір марапатымыз бар. Алдыға бірінші сабақтан келгеннен бастап басты шарт қазақтың тілін барынша сақтау. Ғабит Мүсірепов айтады, тіл салақ сөйлегеннен бұзылады. Сондықтан әрбір әрпіне дейін, дыбысына дейін қисайтпай сөйлеу біздің мектеп оқушыларының жақсы дағдысына айналды. Алғашқы кезеңде бір-бірін мазақтайтын. Мына өзіңше боқ қапты ғой. Тілдің тазалығын сақтап әдеби тілде сөйлепті ғой деп. Біз болсақ енді қазір шала қалай болса солай сөйлегенге күлмейміз ғой. Әдеби тілде сөйлесе күлеміз. Мына оралман бекен. Мынау журналист бекен, оралман мен журналист немесе асабалар ғана тілді сөйлейтін сияқты. Басқаларға бұл тән емес сияқты. Сондықтан оларды тіл жанашыры деп марапаттау арқылы тілдің тазалығын барынша сақтайтын оқушылар енді мұғалімдері мен ата-анасын түзетіп жатыр. Мұғалімдер айтады, байқамай орысша сөйлеп болсақ, ағай, апай оның қазақшасы мынандай деп енді сұрап отыратын болыпты, мынаны қазақша қалай айтамыз деп. Демек, біздің оқушылар айналасын түзеуге көшіп барады. Одан бөлек енді шешендік сайыстар тағы басқалар бар, ол өзінше бөлек тақырып, оны кейінге қалдырайын. Екінші, тағы бір нақты сіздің тапсырмасы, мынау күзгі көктемгі демалысқа кеткенде оқушыларға жомарттық және жақсылық деген тапсырма беремін. Бағана айттым, сөз бен істің үйлесімділігі басты орында тұру керек. Әйтпесе жақсы сөз айттың, мінез құлқың сәрекетің нашар болса, одан қандай жақсы тұлға қалыптасады. Сондықтан оқушылар өз қолымен айналасындағыларға жақсылық және жомарттық жасайды. Бұл міндетті тапсырма. Міндетті түрде жақсылық пен жомарттықты өз қолымен жасайды. Тіпті сыныптың үстінде мен оқушылардың жомарттығын тексердім. Бәленше түгеншенің несін қалайсың? Баяғыда сондай ғой, қалап алады. Галстугын қалады, сәл қимай барып берді. Түрлі жарыстарға қатысып шыққаннан кейін алған жүлдесін сол сәтінде бере салатын жомарттық үйренді. Мәрттік үйренді. Енді тағы бір қызығы, осының бәрін енді сәрекет түрінде істейді ғой. Жақсылықты, жомарттықты мүлде жасауды білмейтін, ебін таппайтын адамдар бар екен. Бірақ біртіндеп үйренді. Менің мақсатым сіздерге осыны дағдыға айналдыру. Күнделікті сәрекетке айналдыру. Себебі олар бата алды, біреуден кәмпит алды, біреудің батасын алды, содан кейін бұны қалыпты дағдыға айналдырды. Енді тек жақсы ғана сөз сөйлемейді, жақсы істеуде оның басты міндет екендігін қалыптастыра бастады. Осының барлығын жасап келгеннен кейін көпшіліктің алдына келіп, әңгімешілдік деген сабақтың бір бөлімі бар. Сол жерде біздің тарихтағы тұлғалардың жақсылығы мен жомарттығы қандай? Бір мысал. Өзіңе жасалған жақсылық пен жомарттық қандай? Адам өзіне жасалған жақсылықты ұмытып қалады. Және өз қолыңмен осы тапсырма үшін жасаған жомарттығың мен жақсылығың қандай? Осы үшеуін қосып әңгіме түрінде жеткізеді. Бұл жерде баланың сөйлеу шеберлігі, өзін ұстауы, сахана мәдениеті тағы басқа дүниелер сынға алып таразда өтеді. Осы арқылы сөйлеу және істеу әрекеттері қатар дамиды. Ары қарай біз шешендік сөздер арқылы ұлттық құндылықтарды ұрпақ санасына ұялатудың саналы әдістерін қолданып жатырмыз. Өйткені өздеріңіз білесіздер, бабалардың мұрасында толған осындай дүние бар. Сондықтан ол күнделікті өмірде, әсіресе қиын сәттерде, өмірден жақындар озған сәттерде бір-бірін қандай керемет жұбатты. Біздің Бақытжан деген мұғалымымыз өмірден озды, оркестр дайындаған керемет мұғалім еді. Сол кісінің 40 кезінде шәкірттерінің сөйлеген сөзіне, Әлихан Бөкейханның Ахмет Байтұрсынұлының сөзімен сөйлеген сөзіне сол залда отырған адамның көзінде жас алмағаны кем деген болды. Біз қазір сөйлеудің, жұбатудың, көңіл айтудың, жақсы сөзбен жан семіртудің жаңа деңгейін қалыптастырып жатырмыз. Одан кейін қамшы дейтін менің бір арнайы сабағым бар. Сыныпқа қамшы алып келем, жігіттерді бір-бірден шақырамын. Сөйтем тағы қолына ұстатып, мынаны білесің ба? Аты не, қайдан пайда болған, неден құралған деймін. Дым білмеймін дейді, ұстап көрмедім дейді, ары қара мен сені қамшымен сабайын деймін. Мен сабамаймын ғой. Бүйтіп жасқап қалсам, соның өзінде бүйтіп қорқады. Осы жерде оның жігерін жани бастаймыз. Ей, кеше қамшыгерлік заманында қамшы қару болғанда, құрал болғанда қалай болып еді? Сен әшейін жасқақпағанға бүйтсең қандай ер азамат боласың? Сенен қандай
бойыңнан өрлікті күтуге болады. Кешегі Дулат Бабатай айтқан, ту ұстап тұлпар жаратпай, алдынан топтар атпай, елді аузына қаратпай, жай оғындай оғатпай, анадан тудым дегенмен бастамаса ел ұлан деп талап қойды ғой. Сен қайтып ұлан боласың, әшейін қамшымен жас қақпағанға қайқан етіп тұрсаң. Дегеннен кейін ағай ұрыңыз, қаттыра ұрыңыз, мен білмей қалдым ғой дейді. Баяғыда да болды ғой, телі мен тентек, қолымен істеген мойынмен көтеремін, жүздеріңді соқ деп қорықпайтын азаматтар болған. Сөйтіп қамшыға қатысты толып жатқан дүниені үйретеміз. Қамшылау, қамшының сабындай қысқа өмір, қамшы алып бере алмайтын жаман, қамшы қайтару дәстүрі, қамшыны алып келудің, алып жүрудің, пайдаланудың әдебі сияқты бір қамшыдан қаншама құндылықты үйреніп шығады. Қолына ұстау арқылы қамшыға деген, құндылыққа деген құрмет артады. Әсіресе ана Қарашаштың өлімін Әз Жәнібек жиреншеге естірткенде, қысқартып айтайын, қамшыға сүйеніп тұра бергенде қамшының сабы ортасынан сынды дейді. Қамшы сынды, қатын өлді, қамшының сабы сынды деген сөз осыдан қалыпты дейді. Арғай талдаймыз неге? Тек қана қамшы сынуы ма, ол жердегі қайғы, ол жердегі сал серілік, керемет дәуреннің өткені, соның бәрін осы бір сөзге байлаған жоқ па? Ендеше шешендік сөздердің арғы мәнісіндегі ерекше бір дүние құндылықтарды үйрету. Одан кейін бағана Шұқын айтты, электрондық қазақ үйі мектепте ғана қолданылмайды екен. Шұқын менде балабақшада ғана мектепте қолданылады екен. Мен оқушыларды сабақ кезінде арнайы түрде терме толғау тыңдатып, басын сонымен бастаймыз. Мен сабағым еркін сабақ болғандықтан көп тәжірибе жасауға мүмкіндік бар. Алғашқы кездері терме толғау тыңдағанда бір сөзін түсінбей көздері бақырайып отырды. Кейбіреулері күлді. Екінші сабақта айттым, жазып отырып тыңдаймыз. Бір жолын айтатын болды. Одан кейін бір шумағын айтатын болды. Ең соңында біз терме толғаулардың мән мазын терең талдайтын болдық. Мысалы, Тұрмағамбет Ізтілеудің тәлім деген термесі бар. Тәтті тағам қызығы қарныңа барып бұққанша, мергендіктің қызығы көздеген ағын жыққанша, өстіп-өстіп айтып келеді да, ең соңында татулықтың қызығы кеудеңнен жаның шыққанша деп түйіндейді. Осы дүние, осы терменің түйіні қайда? Оқушылар іздеп табады. Тіпті күйді қосып қойып, ал осы күйдің атын тапқан оқушыға мен сыйлық беремін дейді. Ал оқушылардың қиялы жұмыс істейді. Бұл жайлауға ұқсайды, алты бақан шығар, мүмкін аттың шабысы, баланың ұры қоянады. Өзінің бабаларымен тілдеседі. Бұл да бір пайдалы әдіс болды. Осы арқылы олар талғампаз тыңдаушыға айналып барады. Қазір анау бәлдім шәлдім ақ көйлек, шыбар көйлек, көк көйлекті сағай мағанасы жоқ дүние екен ғой, біз оны тыңдамаймыз дейді. Қазақ үйді алып бармасам айтады, ағай, қазақ үйіңіз қайда, алып келіңізші, бір есті дүние тыңдайық, талдайық дейді. Міне осындай олардың талғам тыңдаушылық қабілетін, деңгейін көтердік. Соның нәтижесінде 9-шы сынып оқушысының өз ойлап тапқан сөз екен, жақында тапсырмада жіберді. Тәніңді дәрі жазса, жаныңды терме жазар дейді. Жаныңды терме жазар дейді. Өйткені ата-ананың қадірі деген Майлықожаның термесін тыңдағанда қаншама оқушы жылады. Біз ата-ананың қадірінің мұндай екенін ешқашан білмеген екенбіз деп. Қазіргі көзге көрінген нәтиже. Әрине, бұл басы 5-6 жыл болды. Қазір 10-ға таяу оқушы осы Ділмар деген республикалық клуб бар. Өзім балапандай баулып баптап келе жатқан шәкірттерім. Солардан ішінен 10-ға жуық оқушы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдігі мамандығын арнайы таңдап, осы шешендік өнерді қайтсек те болашақта дамытамыз деп уәде беріп, серт беріп іске кірісіп жатыр. Бұл да берген біліміміздің аз да болса жетістік. Екінші, телерадио арналарда үздіксіз сұхбат беріп жүрміз, әлеуметтік желіден көріп жүрсіздер. Үшінші, осы мектептерде шешендік сөз өнері пәні оқытыла бастады, қызығушылық оянды. Қазір Ділмар клубына қатысты еліміздің 14 өңірінде шағын үйірме бар, және арнайы парақшалар жұмыс істейді, подкасттар мен сұхбаттарымыз жұмыс істеп жатыр. Ары қарай осы енді осының бәрін шыңдағаннан кейін баланы шешендік қабілетін ашатын шешендік сайыс деген керемет сайыс бар. Бұл қазір мектеп оқушылары арасында жалпы 10 рет республикалық деңгейде өтті. Бесеуі Ділмар жалпы білім беру ұйымдарының арасында, үшеуі желілік Абай мектептер арасында, екеуі студенттер арасында. Өткен жыл студенттер арасында өткен шешендік өнер байқауының бас жүлдесі 500 мың теңге болды. Атамұраның президенті Рахымғали Абырарұлы демеуші болды. Ойлаңыздаршы, шешендік өнердің абыройы осындай биікке көтерілсе, бабалардың рухының биікке көтерілген емес пе? Ол жерде шарттар бар, жаттап айтып емес, тақырыпты сол жерден алып, баяғы би шешендер сияқты суырып салмалығын 4 кезеңге жүзіктің көзінен өткізіп, сыннан өткізіп отырып тексеретін шешендік сайысының шарттары бар. Одан кейін ең қызығы осы талаптарды қойып, жаңа қысқа сөздер арқылы көп мағынаны жеткізіп үйренген оқушылар енді өздері қысқа әңгіме жаза бастады. Соның бір көрсеткіші ретінде Жалғас Серікбол деген қазір студент Сүлеймен Демирел атындағы университетте 1-ші курста оқиды. Осы өткен жылдың соңында Ақ күйін деген кітап жарық көрді. Сонда
мысалы, мынандай сөз бар. Телефонымды анама қарағанда көбірек құшақтаймын. Телефонымды анама қарағанда көбірек құшақтаймын. Бір ауыз сөз. Мынандай сөз бар. Балам, жақсы оқы, еліңнің болашағы сенің қолыңда деді, анасы Әлиді орыс мектебіне тапсырып тұр. Осы сияқты сан алуан дүниелерді бірақ сөзбен екі ақ жолмен береді. Бұл баяғы бабалардан қалған дүние ғой, мысалы, сырым Нұралыға амандаспай кетіп бара жатқанда Нұралыға айтады, батыр, тасып жүрсің ба, қайырылып сәлем бергің жоқ, тасып жүрсің ба дегенде жоқ, тасып жүрген жоқпын, қазақтың баласын басын қоса алмай, сасып жүрмін деп кетіп қалады. Бірақ ауыз сөзбен. Сол сияқты дүниені оқушылар қолдана бастады. Дарынның дүмәрлер кітабын айттым. Мен бұл пән ұлттық тәрбие мен құндылықтарды өн бойына өнеге етіп дарытқан заманауи білім мен ғылымды тілдерді меңгерген өнерлі еңбекқор арлы адал жан жақты дамыған көшбасшы тұлғаларды қалыптастыратын пән деген шешімге келдім. Осы бағытта жұмыс істеп жатырмын. Оқушы айтады, алғаш келгенде айтатын, отанға ұлтқа не істей аласың дегенде, ой, біз әлі жаспыз ғой, оқып жатырмыз, диплом алайын. Қазір біздің оқушылар айтады, өсер елдің баласы 15-інде баспын дер. Оның айқын жетістігі Аягөзде 10-шы сынып оқитын Әли Мұхтарұлы деген оқушы бар. Қазір Аягөз ауданының аудандық ділмар үйірмесін құрып, 10 шақты оқушыны дайындап, жақында ғана Бегеш шешенге арналған облыстық шешендік өнер байқауын өткіздік. Менің әлеуметтік желіме ондаған қазақ тілі пәні мұғалімі жазды. Үйірме құрайық деп едік, оқытайық деп едік, не істейміз, қалай істейміз, әлі істей алған жоқ. Бірақ осы үйірмеде осы шешендік өнерді игерген Әли Мұхтарұлы өзін көшбасшы ретінде сезініп, айналасына осындай бір керемет дүниені жая білді, көрсете білді. Демек, 13-те отау иесі болатын, 15-інде елге бастым дейтін азамат біздің алдымызда отыр. Сынып жетекшілері, тәрбиешілер мен ата-аналар, оқушымды, баламды сабағыңызға қалдырмай қатыстырайық, жақсылап оқытып тәрбиелеп беріңіз, өзгерісті байқадық дейді. Назарларыңызға рахмет, қоғам толық өзгерсін. Бәрекелді Жарқын мырза, сізге мынау тыңдап отырған көпшілік атынан бір алғыс айтқым келеді. Шынымен де қазіргі көріп жатқан дүниенің артында шуан теңіз еңбек жатыр. Өйткені өзім куә болған осы алдыңғы жылы болып барады. Астанада Абай желілес мектептер арасында өткен шешендік байқауына барып қатысып, сол жерде қазылық етіп едік, қазының бір мүшесі болып едік. Сонда көзіміз жеткен, шынымен де оқушылардың соншалықты осы шешендік өнерге ықыласының, ынтасының ауғанын. Сондықтан өзіңізге алғыс айтамыз.